Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Абик KZ. Бүгін біздерде тегін пиардың бірінші бөлімін түсіремін. Ол бірінші бөлімін, міне, Play Ibex каналы. Осы каналға жазыламыз, достар. Бұл каналда әртүрлі челлендждер және де FIFA 19 футбол ойындары түсіріледі. Осы каналға кіріп, видеоларын көреміз, достар, лайк басамыз. Міне, көріп отқандарыңыздай, мен бұл каналға тіркелдім, қоңыраушаны бастым. Осы 436 подписчик, 500 подписчикке жеткізейік, достар. Тіркелеміз, сілтемесі астында болады, описаниеда. Екінші ұсынатын каналым, достар, Абик KZ деген канал. Міне, осы каналға жазыламыз, достар. Осы канал әдемі әдемі ойындар түсіреді. Міне, жаңа интро, Абик топ 2 алдым деген. Міне, подписаться еттім мен, қоңыраушаны бастым. 20 подписчик, 50 подписчикке жеткізейік, достар, бұл каналды. Бұл каналдың сілтемесі менің описаниеда болады, достар. Кіріп жазыламыз, видеоларын көреміз, лайк басамыз. Міне, ары қарай өздеріңіз көре жатасыздар. Енді біз үшінші пиарға кетеміз, достар. Үшінші ұсынатын каналым, достар, Морвей деген канал. Осы каналға жазыламыз. Мен подписаться еттім, қоңыраушаны бастым. Міне, 8 подписчик, 20-30 подписчикке жеткізейік, достар. Міне, әдемі әдемі ойындар түсіреді. Новый интро деген. Міне, Counter Strike ұқсас ойындар түсіреді. Міне, достар, осы каналға жазыламыз. Міне, бұл каналдың сілтемесі описаниеда болады. Кіріп қараңыздар, жазылыңыздар, видеоларына лайк басыңыздар. Енді, достар, осы тегін пиар тағы да екінші бөлімі шықсын десеңіздер, комментарийға жазып кетіңіздер, маған пиар жаса деп. Сол кезде мен шығаратын боламын сол каналда. Ал ендеше, достар, сау болайық. Сіздермен болған Әбек KZ. Қош, сау.